Ассалаумағалейкім. Қалдарыңыз қалай, қадірмендер? Париж олимпиадасында бокс турнирінде бірінші айналым өз мәресіне жетті. Ерлер арасында жарысқа қатысушылар түгелдей дерлік алғашқы кездесулерін өткізді деген сөз бұл. Өкінішке қарай біз бұл кезеңде 3-1 фаворитімізден қағылдық. Айтулы лидерлер жарыс жолынан шығып қалды. Есесіне Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы секілді ойындардың жолдамасын соңғы сәтте қағып алып кеткен боксшымыз екісін өткеріп, екеуінде жеңіске жетті. Потенциалда 3 медальдан айырылған күннің өзінде біздің команда ширек финалға шыққан боксшылар саны бойынша 2-ші орында тұр. 1-ші орында 100% көрсеткішпен келе жатқан өзбектер, бізде және испандарда 4 боксшыдан қалды. Франция мен Кубада 3 өкіл бар. 2 және 1 боксшылардан қалған елдің өкілдері өте көп. Сондықтан оны тізбектемей ақ қоялық. Негізі жаманына тимес бұл. 4 үйдің бәрі келесі кезең өтсе, ары қарай екеуі турнирді жеңіп алса, бұл табыс болып есептеледі. Бірақ елімізде қазірдің өзінде Париж олимпиадасындағы боксшылардың өнерін төмен бағалап отыр. Скептикалық көзқарасқа да себеп жоқ емес. 3 фаворит Қамшыбек Қоңқабаев, Асланбек Шымбергенов және Махмұт Сабырхандар есімдері елге таныс емес, турнир аутсайдерлерінен жеңілгені шымбайымызға батты емес пе? Жетер жеріне жетіп, шын мықтымен соңына дейін айқасы бұтылса бір сәрі. Ондай болмады. 3 спортшымыз да көңіл күйсіз шаршаңқы шықты. Көздерінде от байқалмады. Әрине, олар сонда да ұтыламыз деп шыққаны анық, бірақ шама жетпеді. Дайындықта олқылық кеткен секілді. Жалпы спортшылар бұл қай спорт түрі болмасын, қандай да бір жарысқа қатысар шағында ұзақ мерзім дайындалады. Білікті мамандар турнирдің өтетін мерзімін білгендіктен, оларды тура сол уақытта бабының шыңына шығарумен айналса. Жылдар бойы зерттеліп, зерделенген нәрсе. Арнайы бағдарламалар болады. Міне осы сәтте біздің спортшылар не бабының шыңынан өтіп кетті, не жетпей қалды деген ойға келіп отырмын. Бәйге алдындағы тұлпардай жер тарпып тұрған біреуін көре алмадық. Кеше Сабырхан Махмұт ұтылғаннан соң көптеген жанкүйерлер төрешілер айыптауды бастап кетті. Жоқ, мен бұған үзілді кесілді қарсымын. Сондай бір көзді бақырайтып қойып, тұрып жеңіс торлап жатқан қазылар жоқ мұнда. Боксты түсінетіндер Сабырханның таза ұтылғанын көрді. Бұл стилистикалық қателік болды. Махмұттың қарсыласының қорғанысын бұзып өтетін кілті болмады қолында. Сонымен қатар физика да әлсіз болды. Баяғы әдетіне салып Махмұт бұзар жара кіргісі келді қорғанысқа. Ол кездері дене салға кеткенде Махмұттың қолдары шалғысып кетті. Тоқтамай жұмыс жасап кіретін. Бұл жолы олай емес. Құр өзі кіріп жатты. Қолдар жұмыс істемеді. Жұмсаған соққылар басқа жаққа тиді. Ал испандық жай ғана күтіп алып жүрді. Таза жеңіс бұл. Басқа жеңілгендерге қатысты да осыны айтуға болады. Төрешілер лас іс жасайтын болса, ондай ойындар тек медаль үшін өтер бәсекелерде болады. Қазір не? Олар араласады. Фавориттер кіл аутсайдерлермен шығып жатса. Енді қалғаны 4 боксшымыздың арасынан мен Мұхаммед Сабыр Базарбайұлына аздап сеніп отырмын. Өйткені ол турнирге тақалғанша лицензиялық жарысқа қатысты. Аздап болса да ойын тонусы бойында бар. Ал ерте бастан жолдама алғандар тек дайындық жұмыстарымен айналысты. Осы туралы өз пікірін Бақыт Сәрсекбаев айтып қалды. Бақытты ұлттық құрамаға бас бапкер етіп тағайындау керек деген идеяны мен осыдан 2 жыл бұрын бастағанмын. Ол кезде талай күлді. Қалайша деп, өз бапкермен соттасқан адам не береді деп қазақылыққа салынды. Ол Сәрсекбаевтың жеке шаруасы ғой, ал маман ретінде ол құрамада темірдей тәртіп орнатар еді деп ойлаймын. Бұл даңқты олимпиадалық чемпионымыз былай дейді. Жігіттердің физикалық дайындығы өте нашар. 2-ші раундта ентігіп жүр, сүйретіліп шығады рингке. Соққылар саны өте аз. Сериал соққылар тіптен жоқтың қасы. 3 минутта қанша соққы жасауға болады? Боксшылардың физикалық дайындығымен айналысады деп шақырылған мамандар не қарап жүр? Кешенді ғылыми топтың мүшелері ай қарап жүр ме? Неге боксшыларымыз рингте әрең демалады? Неге олар 3 раунд бойы аяқта тұрып қала алмауда? Топталып алып не істеп жүрсіңдер? Осы жерде менде тағы бір сұрақ бар. Лицензия алғаннан соң әр боксшы қанша кездесуден өткізді? Тәжірибе бар ма? Мысалға, мен Пекин олимпиадасы қарсаңында 6 айдың ішінде 22 кездесу өткіздім. Ал бас бапкер туралы менің сөзім жоқ деп өзінің әңгімесін түйіндеді. Бақыттың сөзінің жаны бар. Мұндайды бәріміз де айтып жүрміз. Енді не істемек керек? Дәл қазір бір нәрсе өзгерту мүмкін емес. Алладан тілеу-тілеуіміз ғана қалды. Қалған төртеу бір нәрсе ғып, ел абыройын сақтап қалса екен. Ал алтынды бұл жол алмасақ, онда бұл жеткен жеріміздің соңы болмақ. Ары қарай түбегейлі өзгерістер ғана жаңа жолға түсіреді. Біздің боксшылардың барлығында мықты қарсыластар бар. Сәкен Хасанбоймен шығады. Мұхаммед Сабыр Еуропаның үздігі Лаша Гурулимен бақ сынаспақ. Нұрбек Оралбай әзербайжандық, Мұрат Аллахвердиев тотуы тиіс. Ал Айбек тағы бір әзербайжандық, бірақ ұлты кубалық Альфонсо Домингеспен бокстасады. Бұл сындарда сұмдық жігер танса, жігіттерімізде жеңіске жету мүмкіндігі зор. Солай болады, солай болсын деп тілейік. Бейне материалын адым, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.